Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тамақ өндірісінің жалпы технологиясы пәні бойынша 14-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы қоғамдық тамақтану мен арнайы бағыттағы өнімдердің жалпы технологиясы, жүктелуі, ассортименті және тағамдық құндылығы. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар. Қоғамдық тамақтану өнімдерінің жүктелуі мен ассортименттері. Екінші сұрақ. Қоғамдық тамақтану өнімдерінің тағамдық құндылығы, сапа көрсеткіштері. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары қоғамдық өмірде әрдайым маңызды рөл атқарады. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорны дегеніміз қызмет көрсетудің әр алуан формаларын және ұсынылатын өнімнің үлкен ассортиментін сипаттайтын тамақтандыру кәсіпорындарынан тұрады. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындары бірнеше қызмет атқарады. Аспаздық өнім өндірісін ұйымдастыру, кәсіпорында дайындалған аспаздық өнімді жүзеге асыру, аспаздық өнімді тұтынушыларына қызмет көрсетуді ұйымдастыру. Бұл үш қызмет бір кәсіпорынның шегінде жүзеге асырылады. Қоғамдық тамақтану кәсіпорындарының бес типін атап көрсетуге болады. Олар мейрамхана, дәмхана, бар, асхана және тез тамақтану орындары. Кәсіпорын типтері бір-бірінен қызмет көрсету ерекшеліктері мен жүзеге асырылатын аспаздық өнім ассортименттерімен және тұтынушыларға ұсынылатын қызмет көрсету номенклатурасы ерекшеленеді. Мейрамхана нормативтік құжаттарда күрделі дайындалған тағамдардың өте кең ассортиментімен арақ, шарап, табак және кондитерлік өнімдердің ассортименті бар болуымен анықталады. Және де мейрамханада демалуды және ойын-сауықты ұйымдастыруды үйлесімді жоғары қызмет көрсету деңгейін қамтамасыз ету қажет. Келесі дәмхана, мейрамханамен салыстырғанда шектеулі аспаз өнімінің ассортиментін, кондитерлік бұйымның және ішімдіктің шектеулі санын ұсына отырып, келушілердің тамақтануын, демалуын ұйымдастыратын кәсіпорын. Бар, бұл бар стойкасын иеленетін қоғамдық тамақтандыру кәсіпорыны, ол арқылы аралас алкогольді және алкогольді салқын және ыстық тағамдар, десертті кондитерлік бұйымдар сатып алынатын тауарлар жүзеге асырылады. Асхана апта күндері әр алуан болып келетін жалпы қол жетерлік және де аспаздық өнімнің дәстүрлі ассортиментін өндіретін және жүзеге асыратын қоғамдық тамақтану кәсіпорны. Ал тез тамақтану кәсіпорындары келушілерге тез қызмет көрсетуді ұйымдастыруға арналған шикізаттың нақты бір түрінен күрделі емес дайындалған тағамның шектеулі ассортиментін ұсынатын қоғамдық тамақтандыру орны. Аспаздық өнімдер тікелей тамаққа пайдалануға арналған өңдеуден өткен арнайы пісірілген тағам өнімдері. Аспаздық өнімдер үш түрлі бойынша жіктеледі. Дайын болу дәрежесі бойынша аспаздық жартылай фабрикаттар және тұтынуға дайын өнімдер. Аспаздық жартылай фабрикаттар олар бір немесе бірнеше аспаз өнімдерден өткен, бірақ тұтынуға дайын емес жартылай өнімдер болып саналады. Қолданылатын шикізат түріне қарай картоп, көкөністер, жармалар, бұршақты көкөністер, макарон өнімдері, жұмыртқа, сүзбе, балық, теңіз өнімдері, ет және ет өнімдері, құс және тағы басқалар болып есептеледі. Жылылық аспазды өңдеу әдістеріне қарай қайнатылған, ұсақталған, бұқтырылған, қуырылған, көмбеленген, пісірілген тағамдар болып есептеледі. Тұтынуға дайын өнімдер бірнеше түрі бойынша жіктеледі. Тұтыну сипаты бойынша іске басарлар, көжелер, екіншілік және тәтті тағамдар, сусындар, кондитер өнімдері және де мақсаты бойынша диеталық тамақтануға арналған, балалар тамақтануға арналған және тағы сол сияқты болып жіктелетін болса, термиялық күйіне қарай суық, ыстық, салқындатылған, тоңазытылған және консистенциясына қарай сұйық, жартылай сұйық, қою, езбе тәрізді тұтқыр кеселер, көжелер, ботқалар болып жіктеледі. Аспаздық өнімдердің ассортименті деп тамақтану кәсіпорындарында өткізілетін және тұтынушының сұранысын қанағаттандыруға арналған тағамдар, сусындар, аспаздық және кондитерлік өнімдер тізімдерін айтады. Қоғамдық тамақтану өнімдерінің ассортименті өте көп және алуан түрлі. Қолданатын шикізат түріне байланысты, дайындау технологиясына, жіберу әдісіне байланысты оларды 14 класқа бөледі. Біріншіден суықтай тағамдар мен дәм тағамдар немесе тіске басарлар. Екінші көжелер, сорпадағы, қайнатпадағы, айрандағы, сүтті, суықтай, тәтті көжелер. Үшіншіден тұздықтар, ұнды, ұнсыз, сорпадағы, сүттегі, сары майда, өсімдік майында, сіркек, шырынды жасалған тәтті тұздық шарбаттар болып бөлінеді. Көкөністер мен саналықтардан дайындалған гарнирлер мен тағамдар. Бесінші жарма, бұршақ, макарон өнімдерінен дайындалған гарнирлер мен тағамдар. Алтыншы балық және балық емес теңіз өнімдерінен дайындалған тағамдар.
жетінші етін ет өнімдерінен дайындалған тағамдар, сегізінші үй құстары, жабайы құс және қоян етінен дайындалған тағамдар, тоғызыншы жұмыртқа және сүзбелерден дайындалған тағамдар, оныншы тәтті тағамдар, он бір қамырдан дайындалған өнімдермен тағамдар, он екі сусындар, он үш ұлттық тағамдар және он төртінші шетел асханасының тағамдары. Аспаздық өнімдердің ассортиментін қалыптастыру кезінде келесі критерийлер ескеріледі. Біріншіден, кәсіпорынның типі, класы және мамандандырылуы, екіншіден, тұтынушылардың контингенті, үшінші, кәсіпорынның техникалық жабдықталуы, төртінші, кадрлардың біліктілігі, бесінші, шикізаттың қолданылуы мен маусымдылығы, келесі жылы өңдеу түрлерінің әртүрлілігі. Осы критерийлер бойынша тағамның ассортименті әртүрлі болады. Мысалы, кәсіпорын типіне байланысты тағамдардың ассортименттері әртүрлі болады. Ресторандар мен ресторанда мейрамханалар үшін тағамдардың барлық топтары кең ассортиментте болу керек, және де дайындалуы күрделі тапсырыспен дайындалатын және ерекше дайындалатын тағам түрлерде болуы қажет. Ал дәмханаларда әдетте белгілі бір шикізат түрінен дайындалатын қарапайым тағамдар ассортименттері болады. Сонымен қатар, аспаздық өнімдердің ассортименті кәсіпорындардың мамандандырылуына байланысты әртүрлі болады. Мысалы, ұлттық аспаздық мейрамханаларда, мысалы, орыс, кавказ мейрамханаларында осындай ұлттың тағам түрлері молырақ болуы қажет. Балалар және ендәмдік тамақтандыру кәсіпорындарында аспаздық өнімдердің ассортиментін құруға ерекше талаптар қойылады. Тұтынушылардың сұранысына анағұрлым сай келетін ассортимент рационалды болып есептеледі. Ассортиментті жаңарту оның әртүрлі болуына және тұтынушылардың контингентіне байланысты болады. Мысалы, тағамдардың ассортименті көп және тұрақты келушілер жоқ мейрамханаларда ассортиментті жиі ауыстырудың қажеті жоқ. Ал мектеп асханасында бір тағамды екі аптада бір рет қана қайталап дайындау қажет. Бір салалы мамандандырылған кәсіпорындарда іс жүзінде ассортимент өзгертілмейді. Және тамақтану кәсіпорындарында аспаздық өнімдер ассортименттері мәзір түрінде ұсынылады. Мәзір дегеніміз, бұл тағамдар мен сусындар түрлерінен тұрып, олардың мөлшерлік құрамы мен оның бағасы көрсетілетін жарнама қағазы. Мәзір директордың немесе басқарушының қолымен қол қойылып, оның құрамындағы тағамдардың сәйкестігіне осы адамдар жауап береді. Мәзір әр даяшыда болуы керек және ол оны жатқа білуі керек. Мәзірге қойылатын негізгі талаптар. Тағамдар мен сусындар бір топқа топтастырылып, белгілі бір тәртіппен берілуі керек. Әр топта ұсынылатын сусын мен тағамның суреті көрсетіледі. Тағамдар мен сусындар және оларға қосымша анықтама анық және түсінікті жазылуы керек. Мәзірге ас үйде бар тағамдар мен сусындар ғана енгізілуі қажет және мәзірдің шет тілінде аудармасы болуы қажет. Мысалы, бірінші тағамдар. Мысалы, майонез қосылған тұшпара, тұшпара сорпасы мен лағман, үй лапшасы және борщ. Сәйкесінше тұсында олардың өткізілу бағасы көрсетіледі. Екінші тағамдар қуырда, гарнир қосылған гуляш, гарнир мен котлет, гарнир мен тауық еті және палау. Салаттар балығың қияр қысынақпен ұсталған салат, балығың құрам жапырақ салаты, корейші сәбіз салаты, оливье салаты. Және сусындар сүт қосылған шай, лимон қосылған шай, қара шай және көк шай. Қоғамдық тамақтану өнімдерінің тағамдық құндылығы және сапа көрсеткіштері өнімдердің органолептикалық, физико-химиялық және микробиологиялық көрсеткіштерін бағалау бойынша жүргізіледі. Дайын тағамдардың және жартылай фабрикаттардың сапасын органолептикалық бағалау олардың сыртқы түрі, түсі, иісі бойынша және де аспаздық өнімдер мен тағамдарды сыртқы түрі, түсі, иісі, консистенциясы, дәмі бойынша бағалайды. Физико-химия көрсеткіштері бойынша аспаздық өнімдердің тағамдық құндылығын, құрам бөлігін, рецептураларының сақталуын сипаттайды. Яғни бұл өнімдердің құрамында мөлшерленетін көрсеткіштер май, қант, тұз, ылғал және құрғақ заттың салмақтық үлесі, белсенді қышқылдылығы және олар элементтердің мөлшері. Аспаздық өнімдердің әрбір тобы үшін бұл көрсеткіштер белгіленеді. Микробиологиялық көрсеткіштер аспаздық өнімдерді өндіруде, тасымалдау, сақтау және өткізу кезінде технологиялық және санитарлық талаптардың толық орындалғандығы білдіреді, және де өнімде микроорганизмдер мұндай топтарының бар жоғы ескеріледі. Санитарлық көрсеткішті микроорганизмдер, потенциалды патогенді микроорганизмдер және патогенді микроорганизмдер. Назарларыңызға рахмет.